Енді біз жәнегі материалдарды жүктеп болдық. Міне айтқандай қараңыздар, міне бізге жәнегі бізге дәріске қатысып отырғандар, Рысқұлов Райым қызы, Айгүл Төңкеріс қызы, Данышпан Байділда, Айгүл Балғалиева, Аңғар Смағұлов, Нұрлан Жақпаров. Бұлар міне өз ойларын білдіріп жіберіп отыр екен. Оның жанындағы міне тағы да Сайраш Қоңырбаева, тағы басқалар осы мәселеге қатысты өздерінің ойларын жеткізіп жатыр екен. Енді біз жәнегі жұмыстарымызды ары қарай жалғастырамыз. Және біз екі форматта осы жұмысымызды аяқтадық. Бұл енді мұрадарды жаба беруге болады. Бірінші біз мына Google Plus деген программа. Оны ана күні сіздерге айттым міне. Міндетті түрде мынаған тіркелу керек. Сіздерде міне gmail.com деген почта болады. Осы почтаға тіркелулеріңіз міндетті керек. Осы жерде естеріңізде болар, біз ұмытпасақ әжелегі қалай әлгі блоктармен қалай жұмыс жасау туралы да сіздерге айтқан болатын. Міне көріп тұрсыздар, міне блокпен қалай жұмыс жасалды. Енді осы Google-да міне көріп тұрсыздар, Айгүл Төңкеріс қызының жәнегі жұмысы, есебі міне қол жетімді болып тұр екен. Енді дәл осы вариант міне бізде осы Google форматында да және бізде мына Facebook-та да бұл міне шығып тұр екен. Ал енді бұның әрқайсысына мысалы, бұның әрқайсысына біз комментарийді жаза алады екенбіз. Бұны мысалы мына ағаш деген сөзге мысалы мылай былай деп комментарийді жазуымызға болады. Баяғы жапырақ деп, жапырақ туралы зерттеу деп қояйық. Қысқасы осы жұмысты да қолымызға алуға болады екен. Бұл түсінікті болды. Енді осы мәселелерді біз ары қарай мақала ретінде де жіберуімізге болады. Ал мақалаға қалай жіберу екенін кеше сіздер көрдіңіздер ғой. Оған біз ең алдымен тексті дайындап аламыз. Кеше текст болды. Міне Google-ға кіреміз. Енді ол былай да мақала болып тұр, иә? Бірақ біз оны кешегі текст арқылы көруімізге болады екен. Текст арқылы міне тағы да блокқа барамыз. Блок. Міне кеше біз Тұран Астана, Адамекен Ордасы және Global Kazakh деген осы үш жәнегі портал бойынша жұмыс жасаған екенбіз. Енді біз өзіміздің міне бүгінгі жұмысымызды да дәл осы формат бойынша тіркеледі екенбіз. Оның тақырыбын біз міне белгілеп қойдық, тақырыбы міне тұр. Бұл алдын ала біз жазып қойдық тақырыпты. Яғни мына жерде не деген сөз? Ағаш атауына қатысты тұжырым Мұхаммед Рахым Қыдырбайұлы деп. Міне осы тарауды міндеттерді қайда қоямыз? Міне мына жерге қоямыз. Енді авторды кішкене алдына қояйық. Авторды алдына қоямыз. Сосын нүкте қояйық. Нүкте. Міне ағаш атауына қатысты дейді. Енді бұны да бір қызыл түспен де бояуға болатын шығар.
Kızıl Tüspen de oyap başak olar mekan. Bu oğan köngen jok. Yani ol sosun. Şimdi biz buğan ne deyimiz? Ne birinci materialımızda alamız. Ne birinci materialımız düştü. Şimdi ağaç degen sözde biz kızılğa özgertip koyğa boladı. Arasında kibir sözlerge biz komentariya beremiz qoy. Al endi bağana osı yerden biz süretler aldık. Soda qoy. Mine süret alu üçin fotoğa kiremiz. Fotonun üçin mine bizdin süretler tur. Al ağaç turalı, ağaç turalı. Bizde bizde qay yerde tur eken. Mine ağaç turalı bizde 19-cı slayt eken. Mine 19 slaytı biz koyamız. Ve gördüğünüzdür, bu slayt ortağa oslay tüstü. Şimdi kalan materialların bärin biz birden köşüp alayık. Asına tüsürek. Şimdi o şirge bizge biz kay takırıp boyunca jımış jasadık. Şimdi süretke varamız. Süretke bu iki yol yani yerdin süretleri. Baykadınızlar. Yani iki yol yani yerdin süretleri. Şamamen endi osu yerde süret osu yerge koyuladı. Alamız. Süretti basamız. Ne? Kelpisi. Şimdi ne ekvator ekvator turan süretler oldu. İsterinizde oladı. Onu da mana alamız. Ne ekvator deyip tur. Biz endi burunqudaymız, şine tezirek jumıs bastadık. Jumıs bastay bastadık. Bilesizler qoy. Ne üçüncü süret, üçüncü süret. Yani kün sövülesi, onun taralığı, yani ekvatorlarga yerdin endi döngüs boluna boylanıstı, künün taralığı da her türlü oladı. Kazak kalkındağı tıyım sözler turalı jerde aytılgan eken. Sosun müne jalpı japırak turalı üstü müne japırak turalı jäne kazak halkının mesela erteden kazak halkının erte zamandan bastap osı jer turalı äsiresi müne ağaç turalı makal mätelder müne сүйрет бар екен оған. Осыны келтірдік, қойдық. Енді арасында кейбір сөздерді, мысалы, жер деген сөзді, е, айталық, жасыл, жасыл мен жасыл мен белгілеп қояйық. Енді жасыл онша көрінбейді екен. Қызыл болып тұр. Бұл жерде кейбір мысалы джунгли деген сөзді де бүйтіп белгілеп қояйық. Қызыл, қызыл түске. Қысқасы, бұның бәрі міне орындалды. Енді бізден тағы нені сұрап тұр. Бізден енді осыны сақта деп тұр.
Енді біз сақтаймыз, өйткені кеше біз осы табиғат таң оқулығын интернет ресурстары арқылы пайдалану деген мақала жаздық қой. Міне бүгінгі мақаламыз не деп отырады? Ағаш атауына қатысты тұжырым. Болды, біз оны сақтайық. Міне қараңыздар, міне Google-да бағана біз не деп жаздық? Сәлем Айгүл деп жаздық біз, тағы да жазайық. Сәлем Айгүл. Сәлем Айгүл. Біз осылай жазып бағана жіберген болатынбыз. Енді бұны да біз сақтап, ана өзіміздің материалымыз болады ғой. Материалға қосымша материал ретінде, есеп материал ретінде бағанандай принтскринмен сақтап тіркеліп отыруға болады екен. Бұл материал міне кетті. Қарап тұрғанда міне кешегі табиғат тануда мұнда тұр екен. Міне бүгінгіде интернет ресурсына міне шықты. Оны пасматрет деп қойымызға болады. Міне қараңыздар, біз тағы да кешегіндей Тұран Астана МР деген енді бұл интернет журналдың аты сияқты болып тұр ғой. Бірақ және біздің ағаш атауы туралы материалдарымыз міне төмедегіде тұр екен. Енді бұған комментарий жазуымызға да болады екен. Енді комментарий сіздер қосып өздеріңіз ойларыңызды жеткізулеріңізге болады. Мына жерде міне ВКонтакте тұр екен, Твиттер, міне Фейсбук тұр екен. Фейсбукқа да қазір жіберіп көрейік. Міне айтқандай, ол Фейсбукқа да келді. Өйткені біз осыны Фейсбукта өзіміздің жәнегі жұмысымызды қолға алдық қой бағана. Ал енді осы тақырыпты біз енді Ювижн арқылы да жасауымызға болады. Ювижн арқылы да жасауымызға болады. Ал Ювижнға кірейік қазір. Ювижнден сіздер жақсы білесіздер, өйткені онымен жұмыс істеп жатырсыздар. Оны міне Y десеңіз өзі бірден шыға кетеді. Яғни Y шықты Ювижн деп. Міне платформа Ювижн деді. Енді Ювижнмен біз жұмыс істеп жатырмыз ғой. Енді бағанағы мына Тұран Астана деген осыны біз қайда жіберуімізге болады? Біз өзіміздің материалымызға тіркеп қоюымызға болады екен. Міне қараңыздар, ағаш атауына қатысты тұжырым дейді. Мына материал бізге қол жетімді болып міне тағы да шықты. Енді қарап отырсаңыздар, мен өзім де таң қалып отырмын. Міне осындай интернетте көптеген мүмкіндіктер болады. Енді міне Құрсабаев дейді, бұл жерде табиғат тану оқулы деген бізде міне бөлім тұр ғой. Осы табиғат тану оқулығын міне ашқаннан кейін бұл жерге міне жанында біздің мына Алтын ұрпақтың конференция материалдары тұр. Ол міне бірнеше бөлімнен, экология оқулығы, жалпы мына жәнегі табиғат тану оқулығына байланысты барлық жәнегі біздің неше бет, 500 беттік табиғат танудың материалдары тұр. Енді осы жерге біз жәнегі өзіміздің материалымызды жібере аламыз. Міне добавить комментарий дейді, мына жерде міне сурет тұр ғой. Сурет. Осы суретті қоямыз, міне загрузить дейді. Міне Айгүлден бастайық. Айгүлдің материалынан бастайық. Бұлар енді Ювижн, бұлардың тіркелуі басқаша, қарап тұрсыздар,
14-ші үйіл күні осы міне айгыл төңкерісін дәрші есеп беру парағы дейді. Енді келесі міне ағаш дейді. Енді бұның бәрін біз әрине түгел жүптейтінде бақытымыз самалы. Десекте бір-екі материалын ол жерге тіркеп қояйық. Не ағашты алдық біз. Сосын екінші жағдай материал болып еді тағы да. Екінші бізде айталық мына ағаш атауына байланысты. Ағаш атауына байланысты айталық ағаш атауына байланысты тұжырым тағы бір жаза салайық. Бұл енді мақала. Мінекеңіз мақала жүктеліп жатыр. Міне мақала жүктелді. Енді ювижіннен басқа енді біз Глоб Этник деген үлкен сайтпен де жұмыс жасаймыз. Глоб Этник. Глоб Этник нет деп шықты мінекей. Глоб Этник нет деп шықты. Бұл міне 128 мың адам осымен жұмыс жасайды. Осында да біз міне өзіміздің мақалаларымызды осында тарата алады екенбіз. Міне бұл жерде тіркелеміз, міне Мұрсабаев деп тіркеліп тұрмыз, пароль бәрі жазылған, енді біз кіріп көрейік, бұлар маған бірден достық беруі мүмкін. Міне көріп тұрсыздар, ол маған достық берді. Енді осында да біз қарап отырсыздар, міне шет елдердің туы тұрайы, Германия, Америка, Россия, Испания, Қытай, Польша. Мемлекеттердің тағы көптеген мемлекеттер бұл Швейцарияда орналасқан екен. Мына жерге тіпті жазып қойыпты 10 жыл болған екен. Міне көріп тұрсыздар менің міне профилім, жалпы мен туралы мағлұмат, тіпті мені қандай журналдармен. Бұндағы бір ғажап нәрсе мына қараңыз, мой журналс дейді, мой журналс. Міне журналды бастаңыз, дүниежүзіндегі міне ғылыми журналдарға біз бірден жәнегі шығамыз, өз ойымызды білдіреміз. Бұл жерде my blog деген бар. My blog не? Блог платформа. Міне қарап тұрсыздар, міне жерде міне осы блог арқылы бізде өзіміздің жәнегі жұмысымызды жалғастыра алады екенбіз. Бұл жерде міне Andblock NT дейді. Andblock NT деген кіреміз. Міне Andblock NT деген бұл біз жәнегі өзіміздің мақаламызды осында жолдауға болады деген сөз. Міне title деп тұр. Title-ға біз нен жазамыз? Бастағы мынаны жазамыз. Ағаш атауы. Ағаш атауы деп саған жазып көрейік. Міне жазылды, тайтылға кірді. Енді осыны астына тағы да жазып көрейік. Міне ағаш атауына қатысты тұжырым дейді. Міне швейцариялық форматқа біз кіріп келе жатырмыз. Енді бұл да қызық тақырып сияқты. Ал енді бұны былай текст қып жіберуге де болады. Текст. Біз бірден текстті көшіріп алайық. Е? Текстті көшіріп алайық. Текст көп емес қой. Текстті көшіріп аламыз да бұған саламыз. Окей дейді.
Ne görüp tursuzlar? Öte bir kızlık zahdayı bulup atı. Biz bile Şvetsariya saytında buna terk ettik. Şimdi osı zımıstı biz arğıra jalgastıra beremiz. Yani erişik kezeskençe.